Assalamu alaikum amandықпен тыныштық. Қалдарыңыз қалай? Құдайдың сөзінде күш құдірет бар. Құдайдың сөзін сіздерге оқып берейін. Қазір Қазақстанда көп адамдар ауыр жатыр. Таныстар, достар, қауым бауырлары. Сондықтан дәрігерлерге Құдай күш қуат берсін ауыр жатқан адамдар, науқастанып жатқан адамдар сауығып, емделіп кетсін. Тәңіріміз құдіретті Алла Тағаланың күшімен. 90-шы жабыр жыр. Алла Тағаланың панасында тұрған адам Құдіретінің саясынан табады тыным. Мен жаратқан неге бұлай дейтін болам. Бас сауғалайтын панам, әрі қорғаным. Сенімімді саған артам, уа Құдайым. Хақ Тағала сенің зұлымның тұзағынан, әрі жойқын обадан сақтайды аман. Сені өзінің қанатымен жауып алады. Қалқан мен қамалын оның адалдығы. Осылай өмірің қауіп қатерсіз болады. Түнде сен қара түне қорқынышынан, күндізде қорқпайсың жау оғынан. Сескенбейсің түнгі індет аурудан, хам тәл түсте басына төнген апаттан. Қасында мындағандар қаза тапса, он жағында он мындап қырылғанда, саған зақым жақындай алмайды да. Тек болып жатқанды көріп тұрасың, зұлымдардың жазаланғанын ұғасың. Сен жаратқанға сенім артып келесің, Алла Тағаланы панан етесің. Басына енді жамандық түспейді, үйіне ешбір апат та төнбейді. Періштелеріне ол сен жайлы бұйрық береді. Қай жолмен жүрсең де, олар сені қорғап күзетеді. Сен аяғыңды тасқа соғып алмауың үшін қолдарына көтеріп сені алып жүреді. Жас арыстан мен оқ жыланды аяқпен таптайсың. Үлкен арыстан мен абжыланды шаншып тастайсың. Себебі жаратқан ие былай деп айтқан: өзімді сүйгенді мен құтқарып аламын, өзімді мойындағанды қорғайтын боламын. Ол маған сыйынғанда құлақ саламын, азап шеккен кезінде оған жар боламын. Аман-есен сақтап құрметке бөлеймін, ғұмырын ұзақ қылып риза етемін, құтқарымды оған сыйлап беремін. Аумин.